Саламатсыздар махметсиздер. Бүгүнкү дарсыбыздын такырыбы массивдер. Жоспар боюнча караштырылатын сурактар: эки өлчөмдүү жана үч өлчөмдүү массивдер, көп өлчөмдүү массивдер куруу, массивдер менен жумуш иштөө адистери. Көп өлчөмдүү массивдер. Жабада бир өлчөмдүү жана көп өлчөмдүү массивдер бар. Массивде кейбир эндирилген типтегі элементтерден ғана емес, сонымен қатар кейбір қолданыстағы класстағы объектілерден және тіпті басқа массивтерден де тұруы мүмкін. Элементтер ретінде басқа массивтер бар. Массив көп өлшемді массив деп аталады. Көбінесе екі өлшемді массивтер қолданылады. Мұндай массивтерді матрица түрінде оңай ұсынуға болады. Оның әр жолы қарапайым бір өлшемді массив болып табылады. Ал барлық жолдарды біріктіру матрицаның белгілі бір жолына сілтеме сақталатын әр элементке екі өлшемді массив болып табылады. Үш өлшемді массивті матрицалар жиынтығы ретінде елестетуге болады. Олардың әрқайсысын біз кітапхана картасына жазуымызға болады. Содан кейін белгілі бір санға жету үшін алдымен карта номерін өлшемді үш өлшемді массивтің бірінші индексін көрсету керек. Сондықтан жол нөмірін одан кейін барып ғана нөмірді көрсетсеңіз элементті біз жолдан таба аламыз. Тиісінше N өлшемді массив элементіне жүгіну үшін индекстердің N деп көрсету қажет. Көп өлшемді массивтер массивы қағидаты бойынша құрылады. Массив бұл объект, екі өлшемді массив бұл объект массивтерге сілтемелер массивы. Үш өлшемді массив бұл массивтерге сілтеме жиынтығы, олар өз кезегінде массивтерге сілтемелер массивтері болып табылады. Жавада көп өлшемді массивтер ұқсас түрде жасалады. Тік жақшалардың саны өлшемді көрсетеді. Мысалымызда бізде қарапайым бір өлшемді массивті хабарлау, екі өлшемді, үш өлшемді, бес өлшемді массивтерді хабарлау көрсетілген. Яғни мұнда біздер сәйкесінше тік жақшаларға байланысты массивтердің өлшемін анықтай аламыз. Енді көп өлшемді массивтерді қарастыруға көшейік. Сонымен келесі мысалда, яғни int i екі тік жақша, new int 3.5, i айнымалы екі өлшемді массивке сілтеме жасайды. Оны 3.5 кесте түрінде елестетуге болады. Жалпы мұндай массивте 15 элемент бар. Оларды 0-ден 2-4-ке дейінгі индекстердің тіркемесі арқылы қолдануға болады. Цикл арқылы екі өлшемді массивті толтыру мысалы. Яғни бірінші жолда біздер массивті сипаттап өтеміз. Яғни массивімізде екі өлшемді 5-5 элементтен тұрады, 25 элементтен тұрады. Әрі қарай i бойынша және j бойынша цикл ашылады. Осы таблицаға осы массивке Pythagore Table i менен j-дің көбейтіндісімен толтырамыз және осы нәтижені біздер экраннан көруімізге болады. Яғни бағдарламаның орындау нәтижесі келесідей. Яғни i-дің j-ға көбейткендегі, яғни мынадай біздер нәтиже аламыз. Алайда екі өлшемді және көп өлшемді массивтерге мұндай көзқарас толық емес деп қарастырылады. Дәлірек айтқанда, Java-да екі өлшемді және жалпы көп өлшемді массивтер жоқ, бірақ негізгі түрлерінде массивтер болып табылатын массивтер бар. Мысалы, int тік жақша түрі сандар массиві, ал int екі тік жақша сандар массивінің массивін білдіреді. Мұндай көзқарасты түсіндірейік. Егер сіз екі өлшемді массив жасасаңыз және оған сілтеме жасайтын x айнымалысын анықтасаңыз, онда x және 2 санды квадрат жақшалар жұбын қолдана отырып екі өлшемді массивтің кез келген элементіне жүгінуге болады. Бірақ сонымен бірге квадрат жақшадағы x және 1 санды қолдана отырып екі өлшемді массивтің элементі болып табылатын бір өлшемді массивке жүгінуге болады. Оны басқа ұзындықпен жаңа массивпен енгізуге болады және кесте тік бұрышты болмайды, ол еркін пішін алады. Атап айтқанда, бір өлшемді массивтердің біріне тіпті нөл мәнін тағайындауға болады. Яғни біздің жоғарыда көрсетілген операциялардан кейін x айнымалысы сілтеме жасайтын массивті тік бұрышты деп атауға болмайды, бірақ бұл жай ғана бір өлшемді массивтердің немесе нөл мәндердің жиынтығы екені анық.
New int 3.5 örneğimin kanşa bek payda bolğan esepte paydalı bir sınav kelesidey boladı. Bir massif jene 3 san massif jasaladı. Olardın ar kaysında 5 obyektiden boladı. Barlığı sonda 4 obyekt. Karastırılgan misalda olardın 3-ü birden jaña mändermen kayta anıktaldı. Onday jağdaylarda massif kurudun jeñildetilgen formasında koldanuwimizga boladı. Yani soñğı tık jaqşanın içinde obyektin sanın körsetpey jazuwimizga boladı. Onday jazba bir nisanda massifter massivin jasaydı jäne onu nol mändermen toltıradı. Endi osı jäne aldıñımızga da xlens örneği 3 mäni массивтер массивінің ұзындығын қайтарады, әрі қарай xi өрнектерін қолдана аласыз. Егер мән терісіме және x lens-ден аз болса, онда xi 0-ге тең болмаса, әрбір кірістірілген сандар жиынының ұзындығын алуға болады. Әйтпесе, бағдарламаны орындау кезінде қателер пайда болады. Жалпы алғанда, жаңасын қолдана отырып, көп өлшемді массивтерді құру кезінде өлшемдер санына сәйкес квадрат жақшаларының барлық жұптарын көрсету керек. Бірақ тек сол жақ жұп толтырылуы керек. Бұл мән массивтердің жоғарғы жиынының ұзындығын белгілейді. Егер сіз келесі жұпты толтырсаңыз, онда бұл массив әдеп күнул мәндермен толтырылмайды, бірақ бірлік өлшемі аз жаңа құрылған массивтермен толтырылады. Егер екінші жұп жақшалар толтырылса, онда сіз үшінші және тағы басқалар толтыра аласыз. Сол сияқты көп өлшемді массивтерді құру үшін инициализаторларды қолдануға болады. Бұл жағдайда қанша қажет болса, сонша кірістірілген фигуралық жақшалар қолданылады. Мына мысалда 4 объект пайда болды. Бұл біріншіден ұзындығы 4 массив, екіншіден ұзындығы 2, 1, 0 болатын 3 массив. Қарастырылған барлық мысалдар мен мәлімдемелер анықтамалық типтерге, сілтемелік типтерге негізделген көп өлшемді массивтер үшін бірдей дұрыс. Массивтің ұзындығы тек оқуға болатын lens өрісінде сақталады. Оны жаңа мән тағайындау арқылы өзгерту мүмкін емес. Массивпен жұмыс істеу үшін істеу мысалы, яғни келесі дейін, яғни бұл мысал бойынша i массивін бір санына арттырып отырмыз. Егер бізде массивтердің айнымалысы болса және ол берілген ұзындықтың массивімен салыстырылса, кез келген уақытта жаңа массив осы айнымалыға сәйкес келуі мүмкін. Яғни мынадай мысал келтірілейік. A1-нің int 20 бұл жағдайда бұрынғы объект жадының динамикалық аймағында орналасқан массив жоғалады және қоқысқа айналады. Массив түріндегі айнымалыларды бір-біріне тағайындауға болады. Мысалы, егер біз айнымалыны орнатсақ, int тік жақша A2, содан кейін ол алдымен 0 мәнін сақтайды, яғни сілтеме ешқайда бағытталған. Екі өлшемді және көп өлшемді массивтерді инициализациялау кезінде фигуралық жақшалар көмегімен берілген кірістірілген массивтерді қолдануымызға болады. Яғни мына код үзіндісі бойынша бұл 6-дан және 6 жолдан және 4 бағынан тұратын бүтін 2 өлшемді би массивін анықтауға келеді. Яғни int 6-4, яғни 24 элементтен тұрады. Фигуралық жақшаның ішінде біздер мәндерін бірден меншіктеп кетті. Осылайша тұрақты және тұрақты емес массивтерді орнатуға болады. Массив объектілерінен массивтің көшірмесін, яғни клон жасауға мүмкіндік беретін клон әдісін шақыруға болады. Яғни әдістерді шақырған кезде міндетті түрде нүкте арқылы ажыратамыз. Яғни А массивінің, мына жағдайда берілген А массивінің клонын жасап отыр. А1 массивінің оны меншіктеп отырмыз. Еске салайық, келесі тағайындау int тік жақша b теңі. Бұл массивті көшіруге келмейді, жай b айнымалысы сол объектіге массивке сілтеме жасай бастайды. Массивтерді көшіру циклде жүзеге асырылуы мүмкін, бірақ ол үшін біздер system array copy әдісін қолдану ыңғайлы. Мына мысалымызда көрсетіліп тұрғандай, яғни system array әдісін пайдаланып адан бұға дейінгі элементтер саны А массивінде индекс А индексінен бастап көшіріледі. Олар индекс 1, Б индексінен бастап Б массивіне орналастырылады. Қалған элементтердің мазмұны өзгермейді. Бұл әдісті қолдану үшін Б массивінің болуы және қажетті ұзындыққа ие болуы қажет. Массивтердің шекарасынан тыс жерде ерекше жағдай туындайды.
массивті элементтік салыстыру R equals S арқылы орындалуы керек. Кез келген массивтің object класынан мұраға қалған және массивтерді салыстыруға мүмкіндік беретін equals әдісі бар. Бірақ өкінішке орай әдіс қайта анықталмайды және салыстыру мазмұны бойынша емес, объектілердің мекен жайы бойынша жүреді. Енді негізгі ережелерді қорытындылайтын болсақ, массивтер белгілі бір нысандағы объектілер. Атап айтқанда, кез келген массивте оның мөлшерін анықтайтын ұзындық өрісі бар. Массивтер нөлден бастап индекстеледі, Java массивтен тыс шығуды қатаң басқарады. Қарапайым типтегі массив, мысалы int шын мәнінде мәндер массиві, нысандар массиві бұл объектілерге сілтемелер массиві, яғни массивтің өзінің қолжеткіліксіз. Оған кіретін нысандарды да жасау қажет. Массивті құрудың екі әдісі бар: жаңа операция және нақты инициализациялау. Көп өлшемді массивтер үшін екінші, үшінші және тағы басқа массивтердің әртүрлі өлшемдерін анықтау мүмкіндігі бар. Сонымен бүгінгі дәріс сабағымызда массивтер, көп өлшемді массивтер туралы қарастырылған болатын. Яғни оларды енгізу, хабарлау, оларға қолданылатын негізгі әдістерді қарастырды. Назарларыңызға рахмет.